Тапсырманың берілгені бойынша, біз координаталық түзуден 6-дан 7-ні табуымыз керек. Координаталық түзуімізге қарайтын болсақ, бізде 0-ден кейінгі сан 6-дан 1 екен. Сондықтан мұндағы әр бір аралық 6-дан 1-ге тең. Сол үшін біз 6-дан 7-ні табу үшін осындай 7 аралық керек екен. Қанекей санайық. 1 6-дан 1, 2 6-дан 1, 3 6-дан 1, 4 6-дан 1, 5 6-дан 1, 6 6-дан 1, 7 6-дан 1. Яғни осы нүкте бізде дұрыс жауап болады екен. Яғни 6-дан 7. Келесі сұраққа өтейік. Бұл сұрақта бізде 4-тен 9-ды тап деп сұрап тұр екен. Яғни мұндағы А, Э, Б нұсқасындағы дұрыс жауапты табуымыз керек. Ал бірінші координаталық түзуді қарастырайық. Бұнда 0-ден 1-ге дейінгі аралықта неше орын бар екенін санайық. Яғни бұнда бізде 1, 2, 3, 4. 4 аралық бар, яғни әр аралық 4-тен 1-ге тең. Олай болса, бізде қызыл нүкте қай жерде тұрғанын санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Яғни бізге керек нүкте осы 4-тен 9. 10, 11, 12. Яғни А нұсқасындағы жауап 4-тен 12 екен. Яғни бұл біз үшін қате нұсқа. Келесі нұсқаға назар аударайық. Бұндағы координаталық түзуде 0-ден 1-ге дейін неше аралық бар екен? Санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 аралық, яғни әр бір осы аралық 6-дан 1-ге тең. Олай болса, күлгін нүкте қай жерде тұрғанын санайық. 1 6-дан 1, 2 6-дан 1, 3 6-дан 1, 4 6-дан 1, 5 6-дан 1, 6 6-дан 1, 7 6-дан 1, 8 6-дан 1, 9 6-дан 1. Яғни жауап 9 6-дан 1. Ол деген 6-дан 9-ға тең. Ал бізге 4-тен 9-ды табу керек. Яғни бұл да қате жауап. Келесі координаталық түзуге барайық. Мұнда да бізде 1, 2, 3, 4, яғни 0-ден 1-ге дейін 4 аралық бар. Яғни әр бір аралық 4-тен 1-ге тең. Олай болса санайық. 1, 4-тен 1, 2, 4-тен 1, 3, 4-тен 1, 4, 4-тен 1, 5, 4-тен 1, 6, 4-тен 1, 7, 4-тен 1, 8 4-тен 1, 9 4-тен 1. Яғни 9 4-тен 1 дегеніміз бізде 4-тен 9 болып саналады. Яғни біздегі дұрыс жауап осы екен. Б нұсқасы. Келесі сұраққа өтейік. Бұл сұрақта бізде А нүктесіндегі бөлшектің мәні нешеге тең деп сұрап тұр. Біз ол үшін координаталық түзуден 0-ден 1-ге дейін неше аралық бар екен санауымыз қажет. Санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6 аралық бар екен. Яғни әр аралық бізде 6-дан 1-ге тең. 6-дан 1-ге тең болса, бізде А нүктесі неше 6-дан 1 екен санауымыз қажет.
санайык. 1 6дан 1, 2 6дан 1, 3 6дан 1, 4 6дан 1, 5 6дан 1, 6 6дан 1, 7 6дан 1. Яғни бізде А нүктесіндегі бөлшектің мәні 6дан 7-ге тең.